Елімізде қылқын жапырақты ағаштардың 70% Шығыс Қазақстан өңірінде өседі. Жаңа жыл мерекесінің қарсаңында өңір орманшылары шыршаларды кесуге қарсы күресті күшейтті. Осыған байланысты әрбір аудан қалалардың кіреберісіне арнайы тексеру бекеттері орнатылды. Өскемен орман шаруашылығы 3 бекет және 60 мобильді топ құрған. Табиғат қорғау полицейлері бір заң бұзушыны ұстап, айыппұл салған. Шырша 2016 шарасы айдың соңына дейін жалғасады. Ол мобильді группада 3 адам жүреді, жүргізуші, 2 орманшы. Сонан кейін керек кезде полиция қызметкерлерін шақыртып ала аламыз. Олар орман алқаптарымен жүріп өтеді. Сонан кейін егерде заң бұзушылық ағаш өз бетіне кесіліп жатса, сол жерден тоқтатып, хаттама толтырып, полиция қызметкерлеріне беріледі.